Менің қорғаушым Алла. Мен өмірді жақсы көремін. Мен өмірге ризамын. Өмір мені жақсы көреді. Өмірде барлығы мен қалағандай болады. Өмір сүру өте оңай. Өмірде барлығы өте оңай болуда. Өмірде мен үшін барлық жақсылықтың есігі айқара ашылуда. Өмір керемет. Өмір ғажап. Өмір тамаша. Өмірде қалағаныма оңай және тез қол жеткізудемін. Өмірде маған қажеттінің барлығы алдымнан шығуда. Өмірде кез келген іс мен үшін қайырлы болуда. Менің өмірімде барлығы жақсы болуда. Менің әлемім күн сайын гүлдене түсуде. Менің өмірім өзіме ұнайды. Маған өмір сүрген ұнайды. Өмірде барлығы жақсы. Өмір қуанышқа толы мекен. Өмір қызықты болуда. Күн сайын өмір сүру жеңілдей түсуде. Мен өз өміріме ризамын. Маған өз өмірім ұнайды. Мен өмірде күн сайын тосын сыйға ие болудамын. Өмір маған тамаша сабақтарын беруде. Мен өмірде тек қуаныш, шаттыққа бөленудемін. Мен өмірдің бар жақсылығына ие болып өмір сүрудемін. Мен өмірде қалағаныма қол жеткізудемін. Өмірде менің жолым болғыш. Мен өмірге ғашық адаммын. Маған қажетті адамдар алдымнан шығуда. Менің өмірім қуаныш, шаттыққа толы. Мен махаббатқа шомылып өмір сүрудемін. Менің әлемімде барлығы жақсы. Әр атқан таң маған қуаныш сыйлауда. Мен еркіндікте рахаттана өмір сүрудемін. Мен тыныштықта өмір сүрудемін. Мен бейбітшілікте өмір сүрудемін.